Біздің бүгінгі тақырыбымыз «Атомылаған дала». Әбенова Майра Жамантайқызы, Комитет полигон 21 қоғамдық бірлестігінің атқарушы директоры, Абай облысы қоғамдық кеңесінің мүшесі, зейнеткер. Мен осы Семей өңірінің тумасы болғандықтан, бұл тақырып мен өміріме де байланысты. Енді бәрілеріңіз білесіз, бұл Қазақстан маңдайына жазған тағдыр дейміз ба. Енді 49-шы жылдан бастап біздің Семей өңірінде, Абай елінде осындай полигон ашылған. Ол ядролық жарылыстар 49-шы жылдан бастап 89-шы жылдың 19-шы октябрьіне дейін болған. Енді ол кездегі совет үкіметі заманы, сондықтан бұл шешімді қабылдаған билік совет үкіметін басқарып отырған билік. Біз қарапайым халық ол туралы ештеңе білген жоқпыз. Ол өте жабық түрде жасалған әрекет. Енді 40 жыл біздің басымыздан ядролық соғыс болды десек те дұрыс шығар. Өйткені бұл жердің астында атмосферада жарылыстар. Ол тек қана жерге, экологияға зардап әкелген жоқ. Ол ең бастысы миллиондаған сол жерде тұратын халықтың денсаулығына өте үлкен енді қасірет әкелді. Енді бұл полигонның ашылған тарихтан бәрілеріңіз білесіз, бұл екі системаның қарсы тұру саласында болған мәселе. Японияда Америка ядролық жарылыс жасағанда біздің совет үкіметі оны тез түрде сондай полигон ашу керек деп, енді таңдағаны біздің Қазақстанның жері болды. Енді оның себебін қазір енді 30-70 жыл өткесін айтуға болатын шығар мен өз пікірім. Ең біріншіден олар мына жерде ешқандай адам тұрмайды, кең дала, енді ыңғайлы деп көрсеткен. Но бірақ ол кезде де бұл жерде ауылдар болған, мал бағылған, енді табиғаты өте керемет жер болатын. Оны айтып кетейін дегенім, мына Абай елінде, Абай туған жерде, тек қана Абай емес, Шәкәрім, Мауызов деген адамдардың туған жерінде, қақ ортасында осындай өте үлкен адамзатқа үлкен зияны бар сондай полигон ашылды. Екіншіден, ол біздің ол кезде Қазақстанды басқарып отырған мемлекет басшылары да мүмкін осал болған шығар, қарсы тұра алған жоқ. Сондықтан 49-шы жылдың августында бірінші ядролық сынақ өткізілу басталды. Енді ресми ақпаратқа сүйенсек, 460 жарылыстан көп сондай жарылыс болды. Енді ресми ақпарат бойынша ол жарылыстан зиян алған 1,5 миллион халық зардап шекті деген заңда көрсетілген. Енді 91-ші жылы ол полигон жабылды. Енді оның жабылған себебі де біріншіден
80-ші жылдардың аяғына таман жеке-жеке адамдар, енді ақпарат бар адамдар, олар жеке пикеттерге де шығатын болды, бірақ ол Совет үкіметінің заманында енді көп адамдар ол туралы естіген жоқ. Енді мына қазір сөйлесіп жүрсек, мына дәрігерлер бәріне тура құпия ретінде ештеңе айтуға болмайды деп ескертілген. Және қарапайым халықты өзі, мен 82-ші жылы бір шетелге барғанда бізге айтатын, Семей өңірінен келдік деп айтпаңдар деп. Оны ұқпайтымыз, неге соншама Алматыдан деп айтыңыз, енді Алматыда өмір болмаған адам қалай айтамыз. Сондықтан бізге сол қызық болатын. 82-ші жылы мен өз білем, сол кезде таңғалатым, неге біз Семей деп айта алмаймыз деп. Вот бәрі жабық түрде болды, и халық оны білмейтін. Жарылыстардың өзін алсақ, мына жарылыстар өткізілген аймақ, тін өзі, полигон аймағы, оның өзінде де ауылдар болды. Ол ауылдарды енді мына жарылыс болған кезде үйлерінен шығарады екен, пештерін сөндіреді екен, и қарапайым ауыл азаматтарын бәрін бір дөңнің астына кегізбен жауып, сондай қарамандар, шықпандар деп кегізбен жауып қояды екен. Оны әлі тірі адамдар бар, сол жарылыстарды көрген. Сол әңгімелерін тыңдағанда тура төбе шашың тұрады, өйткені бала екеш, бала білмейтін бала, даже үлкен кісілер ана таң қалып, ана жарылыстан болған ана грипп дейді ғой, соларды саңырауқұлақ, соны қарап таң қалады екен. Ол жарылыстан себебі сосын көзінен айырылған, денсаулығынан айырылған талай кісі бар. Вот сол полигонның аймағының өзінде талай ауылдар бар. Вот жуырда ғана мен хабарласты, Айна Бұлақ деген, сосын Самай деген жерлерде адамдар тұрады, бірақ олардың жерлері заңдастырылмаған, үйлері заңдастырылмаған, бірақ мал бағып, сол жерде тұрып жатыр әлі. Енді мына 80-ші жылдардың аяғында енді мына Олжас Сүлейменов бастаған Невада Семей деген қозғалысы, айтайын дегенім, мына Қазақстанда ең бірінші сондай азаматтық белсенділік танытқан, соған туынды болған қозғалыстардың бірі. Сол енді ғалымдар, сондай белгілі азаматтар бастаған қозғалыс көп қолдау тапты мына біздің жеріміздің адамдарына. Сондықтан бір жағынан сондай үлкен азаматтық қозғалыс, екінші жағынан мына біздің облысты сол кезде басқарып отырған Кешірім Бостаевтың хаттары, бәрі әсер еткен шығар. Сосын мына Совет үкіметі құлдырап жатқан, ол да бір жағынан себеп. И біздің полигон 91-ші жылы жабылды. Енді 92-ші жылы бұл полигоннан зардап шеккен адамдарды әлеуметтік қорғау мәселесі бойынша заң қабылданған. Енді ол заң бойынша мына полигон аймағына, зардап шеккен аймаққа 4 облыстың аудандары кіреді. Семей облысы тұтас бәр аудандар, және Павлодар облысының май ауданы, Шығыс Қазақстан бірнеше аудандары, Қарағанды облысының аудандары, және Шығыс Қазақстан бірнеше қалалары. Сол аймақта 49-шы және 89-шы, 90-шы жыл қоса сол аймақта тұратын азаматтар бәрі полигоннан зардап шеккен азаматтар деп сондай
куәлік алды. Ол заң бойынша бізге бір рет төленетін бір минималды еңбекақы ретінде әр жылға арналған. Енді неше жыл адам тұрды, сол әр жылына ең кем еңбекақы төлену керек болатын. Сосын экологиялық төлем, пенсияға 50-55-те адамдар, әйелдер 50, ер азаматтар 55-те, және пенсионерлерге, сосын аймақтың бәрі 4 зонаға бөлінді. Сол зоналарға сәйкес коэффициент бойынша әртүрлі төлемдер заңдастырылған. Бірақ осы заңның қабылдауына міне биыл 32 жыл болады. 32 жылда бұл заң көп өзгерістер болды бұл заңға. Бұл заң біздің өмірімізді жақсартпай, керісінше төмендетті біздің жағдайымызды. Енді мысал ретіне келтірейін, мына төлемдер туралы, бір кез берілетін төлемдер туралы. Бұл төлем бұрын әр тұрған жылға байланысты бір енді ең төмен еңбекақымен есептелетін болатын. 32 жылда ол заң көп өзгерістер енгізілді. И ол біздің өмірімізді жақсартпай, керісінше жағдайымызды төмендетті. Бір төмен еңбекақы көлемінде төленетін ақша бізде қазір орташа айлық көрсеткішпен ғана белгіленеді. Екіншіден, мына пенсияға шығатын мерзім де қазір жойылды. Біз бәрі қазақстандықтармен бірге пенсияға сол жаста шығады біздің өңірдің азаматтары. Сосын айтайын дегенім, мына қазір бізде төлем ақыны экологиялық төлемді тек қана жұмыс істейтін азаматтарға төлейді. Ол енді бюджетте істейтін азаматтарға ол бюджеттен төлейтін ақша. И кәсіпкерлердің мойнына қосымша сондай міндет қойған. Экологиялық төлем және экологиялық отпуск деп аталады. Вот, сол туралы айтайын дегенім, ол енді бюджетте істейтін адамдар және жұмыс істейтін адамдар төлем алсын, бірақ жұмыссыз адамдар, пенсиядағы адамдар, оларда полигоннан зардап шеккен деген куәліктері бар, бірақ олар ешқандай төлем алмайды. Ол енді заң тілімен айтсақ, ол кемсіз дендіру деген ұғым бар. Ол конституция бойынша ол оған шектеу қойылған. Бірақ бізде ондай қазіргі күнде сондай бар. Сосын заңда енді біздің полигоннан зардап шеккендер сол белгіленген уақытта 40 жылда, 49 бен 89 аралығында тұрған және тұратындар полигоннан зардап шеккен деп аталған. Бірақ қазір біздің өңірден әр уақытта әр жағдаймен кеткен азаматтар, басқа аймақтарда тұратын азаматтар қазір бұл заңнан енді ешқандай құқы жоқ. Өйткені заңның 13-ші тарабы бойынша бұл экологиялық төлем, экологиялық отпуск тек қана осы өңірде тұратындар ғана алады. Сондықтан былтыр конституциялық соттың шешімімен бұл заңның тарабы конституцияға сай деп белгіленген. Енді ол
біздің түсінігімізше ол әділетті емес, заңсыз. Сондықтан біздің талап қойып отырғанымыз қазір үкіметке, мәжіліске, парламентқа, ол мына қазіргі заманға сәйкес қазір жаңа заң қабылдау керек. Өйткені полигон жабылғалы 33 жыл өтті, биыл 33 жыл болады. Заман өзгерді, сондықтан заманға сай заң қабылдау керек, әділетті заң қабылдау керек. Енді сосын біздің мына қоғамдық ұйым 22 жылы тіркелген заңды тұлға. Біз үкіметке, парламентқа мына проблемалардың жаңа шешудің жаңа жолдарын ұсынып отырмыз. Бірақ өкінішке орай біздің ұсынысымыз енді былтыр Тамара Дүйсенованың тапсырмасы бойынша осындай үкіметтік комиссия құру керек деген 14 тамыз күні берген тапсырмасы биыл міне бір жыл болады, әлі орындалмаған. Сондықтан біз қазір мына Қазақстан бойынша біздің қоғамдық ұйымның бастамасын қолдап отырған өңір-өңірде тұратын біздің азаматтар әлеуметтік желіде, чаттарда бірігіп, бастарын қосып, соған талап қойып отырмыз. 50 мыңнан астам біз қол жинадық кезінде. Қазір сол қолдар петиция емес, әр адамның қолы бар. Сондай біздің талабымыз. Өкімет басына, президентке айтып отырмыз. Бізбен санасу керек, бағдарламалармен заңды халықпен бірге талқылап бекіту керек. И біздің өңірге, біздің адамдарға сапалы өмір жасау үшін оларға даже ақшалай емес, мүмкіншілік жасау керек. И біздің өзіміздің ұсыныстарымыз бар. Сосын тағы айта кететін бір жай, біздің өңірге мына жер жүзін әлемдегі бәр мемлекеттердің көзқарасы, енді мына Біріккен Ұлттар ұйымының неше уже бір 10 шақты резолюциясы бар. Именно біздің өңірге жан-жақты көмек жасауға дайынбыз деген. Сондықтан оны да ескеру керек. Сосын тағы бір ескеретін жағдай, ол қазір дүние жүзі мына ядролық соғыс қаупі бар. Сондықтан біздің басымыздан 40 жыл өткен мына ядролық қасірет дейміз. Біз 1.5 миллион халық, оның ұрпақтары, біздің дауысымыз жер жүзіне естілу керек. И біздің талабымыз, біз бейбіт өмір сүруіміз керек. Ешкімге ондай біз қасірет көруге енді талап етпейміз. Вот, Қазақстан бірінші болып жер жүзіне өнеге көрсеткен ядролық жарылыстардан бас тарту керек. Сондықтан мына өмір өзі ұзақ емес, бір қазақ айтады ғой, мына қамшының сабы сияқты. Сондықтан бұл өмірді тек қана бейбітшілік, бақытты өмір сүруіміз керек, ұрпақ өсіруіміз керек. Сондықтан біздің дауысымыз тек қана президенттерге емес, халықтарға жету керек. И бәріміз бірігіп мына ядролық қарудан бас тартуымыз керек. Өйткені ол адам затқа ол өте үлкен қауіпі бар.